Жамбыл облысында транзиттік автокөліктерге шабуыл жасап, тонаумен айналысқан қарақшылық топ құрықталды. Олар мемлекеттік номерсіз Volkswagen Golf автокөлігі мініп қылмыстық әрекеттерін жүзеге асырған. Қарулы қарақшыларды қолға түсіру оңайға соққан жоқ. Күдіктілерді ұстау үшін полицейлер қару қолданып, тіпті қызметтік көлікпен соғып әрең құрықтады. Бау кеспелер мінген көлікте бетперде киген үш азамат отырған. Олар Алматы, Жамбыл, Қарағанды облысының азаматтары болып шықты. Күдіктілер Мойынқұм ауданында Балқаш көліне жақын жерде қолға түсті. Олар полицейлерді көрген бойда қаша жөнелген. Тоқтату үшін қару қолдануға тура келді. Қазіргі кезде барлығы қамаққа алынып, сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізіліп жатыр.